енді химиялық теңдеуді сәл күрделі молекулалармен теңестіре алатынымызды көрейік сонымен мұнда химиялық реакцияны сипаттайтын химиялық теңдеу берілген бұл химиялық теңдеу жану реакциясы болып табылады бізде дәл осы жерде оттегі қатысында жанатын этилен бар реакцияны бастау үшін бізге аздап энергия қажет содан кейін барып бізде реакция жүреді бірақ бұл видеода энергияны қалай жазғанымызды жалпы энергияның қалай жүріп жатқанын ескермейміз себебі біз тек реакцияны теңестіруді қарастыратын боламыз осы жерде этилен бар және жанында жақшада кішкентай г әріпі көрсетілген бұл кішкентай г әріпі оның газ немесе газ түрінде екенін айтады осы этилен газы оттегі молекуласымен әрекеттесті бұл оттегі де газ түрінде екеуі бір бірімен әрекеттесіп көмір қышқыл газы мен сұйық су түзілді енді осы теңдеуді қалай теңестіретініміз туралы ойланайық реакцияның екі жағында да әр атомның саны бірдей екеніне көз жеткізейік иә yeah, бұл реакция күрделі көрінуі мүмкін себебі бұл молекулалардың көпшілігінде бірнеше элементтер бар деуіңіз мүмкін жалпы реакцияны теңестіру барысындағы негізгі ұстаным теңестіруге тырысу яғни біз әрдайым теңестіруге тырысу қажетпіз себебі химиялық теңдеулерді теңестіру арқылы ғана бізде теңдеулерді теңестіру өнері пайда болады ескерте кетейін алдымен бірнеше элементтері бар молекулаларды яғни күрделі молекулаларды теңестіруге тырысыңыз ал соңына бір ғана элементі бар молекулаларды қалдырыңыз енді бірге теңестіріп көрейік алдымен көміртектен бастайық теңдеуіміздің сол жағында көміртектің екі атомы тұр теңдеудің оң жағында яғни көмір қышқыл газының құрамында бір ғана көміртек атомы екі жақта да тең болу үшін осы көмір қышқыл газының алдына екі қоямын сол кезде сол жағымызда да екі көміртек атомы оң жағымызда да екі көміртек атомы болды яғни көміртегіміз тең келесі сутектерді қарайық сол жағымызда төрт сутек атомы ал оң жағымызда екі сутек атомы екі жақта да тең болу үшін осы судың алдына екі қойсам төрт сутегі атомы болды жалпы судың өзі екі сутегі атымынан тұрады ал екі су молекуласында төрт сутегі атомы болады сонымен сутектеріміз тең енді соңғысы оттегі атомдарын теңестірейік көмір қышқыл газы құрамында екі оттегі атомы бар бірақ бізде көмір қышқыл газынан екеу тұр демек төрт оттегі атымы және судың құрамында оттегі бар бір су молекуласының құрамында бір оттегі атомы бар ал бізде екі су молекуласы тұр демек бұл жердегі оттегі атомдарының саны екеу сонда жалпы теңдеудің оң жағында алты оттегі атомы бар теңдеуіміз тең болу үшін теңдеудің сол жағында да алты оттегі атомы болуы керек екі оттегі атомы тұр екі оттегі атомын қалай алты оттегі атомы ете аламыз екі оттегі атомын үш еселесек алты оттегі атомы болады екі оттегіміз үш еселенді теңдеудегі оттегі атомдарының саны да тең болды сонымен біз жану реакциямызды яғни химиялық теңдеуімізді теңестірдік